Осы жақсы ұйымдастырушы алғашқы сөз кезегі Атырау облысы әкімінің орынбасары Нақпаев Сәлімжан Жұмашұлына беріледі. Құрметті чемпионатқа қатысушылар мен қала қонақтары. Бокстан ересектер арасында Қазақстан республикасының чемпионатына қатысушылары мен қонақтарын келі Атырау жеріне келуімен үшін жүректен облыс әкімі Бақтықожа Салахиденұлы Ісмұхамбетовтің атынан құттықтаймын. Бұл чемпионат үшін мұнайлы астанамыз Атырау қаласында өтуі біз үшін үлкен қуаныш және мақтаныш. Қаламызда өткізілгелі отырған бұл чемпионаттың тек қана спорттың осынау тамаша түрінің бұдан әрі жаңаша қарқынмен дамуына ғана емес, жалпы Атырау спорттың дамуына үлкен серпін беріп, жастарды жеңіске жігерлендіреді. Еліміздің мұнайлы астанасы күннен күнге алшаң басып, барлық сала бойынша үлкен жұмыстар атқарып, көптеген әлемдік маңызы бар жобалар іске асырылып отырған мекенге айналуда. Бұл санап облысымызда спорттық клубтар саны артып келеді. Бұл әрине спорттың дамуына, дене шынықтыру сауықтыру құрылыстарының салынуына қолдау көрсетіп отырған елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлының арқасында. Құрметті қонақтар мен қатысушылар, болашақта еліміздің көк байрағын әлемдік додаларда желбірететін спортшыларымыздың біздің өңірімізде де шығатынына сенімдіміз. Сіздердің аттарыңыздан осы шараны ұйымдастырушыларға зор алғысымды білдіремін, еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Баршаңызға сәттілік, әділ айқаста ең мықты жеңіске жете берсін демекпін. Еліміз көркейіп, ел абыройы, ел мәртебесі асқақтай берсін. Рахмет. Келесі сөзімдегі Қазақстанға еңбек сіңірген жаттықтырушы, Қазақстан бойынша жарыс өткізуші координаторы Ыржақбай Берік Боранбайұлына беріледі. Құрметті спорт сүйер қауым, қонақтар, осы Атырау қаласы тұрғындары, спортшылар, бапкерлер, төрешілер, әсіресе осы жарысты ұйымдастыру комитеті төрағасы мен Қазақстан бокс федерациясы атынан сіздерге тағы да мың да бір рахмет айтқым келіп отыр. Осы кең Атырау жеріне үлкен жарыс, үлкен той келіп отыр. Сол тойларыңыз бәріңізге құтты болсын деймін. Қазақстан біріншілігі мен ойлап отырмын, осы Қазақстанда ең үлкен жарыс осы Қазақстан біріншілігі. Сол тойларыңыз құтты болсын бәріңіздерге. Бір 2005 жыл осы залда үлкен 2005 жыл бірінші Қазақстан өткен болған осында. Сол үлкен жеңіс, жақсы табыс деп ойлаймын. Өздерің білесіздер, міне осы бір-екі апта Алматы қаласында әлем бірінші өткен еді. Бәріңіз соған куә болдыңыздар. Бәріңіз білесіздер, енді 4 алтын, 2 күміс, 2 қола медальға ие болғанбыз Қазақстан құрама командасы. Бүгін енді тағы мен айта кететін Қазақстан бокс федерациясына осында ең мықты спортшылар 16 өзі облыстардың ең мықты спортшылар келіп жатыр. Мен өзім ойлаймын өте бір жақсы өнер, жақсы ой көрсетуге жігіттер, азаматтар дайын деп. Тағы да спортшыларға тілейтін сәтті бір жеңісте бәріңіздерге жақсылық болсын, амандық болсын, бірлік болсын, тірлік болсын деп сол мың да бір рахмет бәріңіздерге. Ересектер арасында бастан Қазақстан республикасының чемпионатын ұйымдастырушы Атырау қаласы әкімі Айдарбек Серік Тенғанұлы береді. Қонақтар, жарысқа қатысушылар, қымбатты атыраулықтар, бүгінгі Қазақстан республикасы ересектері арасындағы бокс чемпионатының ашылу рәсіммен салтанатты түрде құттықтауға рұқсат етіңіздер. Спорттың бокс түрінен ересектер арасындағы ел чемпионатын өткізу ол Атырау жерінің спорт үшін үлкен абырой екенін мақтанышпен айтқым келеді. Ел мерейін асырып, абыройын тасытатын, атағын асқақтатын спорт саласының ішінде бокстың орны бөлек. Оның басты дәлелі ретінде биылғы жылы қазан айында Алматы қаласындағы өткен әлем чемпионатындағы
жана айтып кеткендей, казак элинин боксчулары 4 алтын, 2 күмүш, 2 кола ээленип, жалпы командалык эсепте биринчи орун алганыбызды мактанычпен айтууга болот. Атырау облусу жана калалык акимдиги менен Атырау облустук Әуесқой бокс федерациясы қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен жалауын түргелі отырған ел чемпионатына республиканың 14 облысы мен 2 қаласынан 10 салмақ дәрежелі бойынша жалпы саны 200 адам қатысқалы отыр. Мәртебелі қонақтар, құрметті жарысқа қатысушылар, биылғы жылы ел боксы өзінің 80 жылдық мерейтойын тойлауда. Баршаңызды осынау айтулы мерекемен құттықтай отырып, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Құрметті жарысқа қатысушылар, жарыс жұмысына сәттілік, сіздерге тек қана жеңіс тілеймін. Қызықты бәсекенің куәгері боламын деп есептеймін. Рахмет. Боксшылардан ат беруге Ордубай Ержан шақырамыз. Атырау қаласы. Мен Ордубай Ержан 2013 жылы ересектер арасындағы Қазақстан Республикасы чемпионатында барлық спортшылар үшін жақсы өнер көрсеткенін ант етемін. Түреші алқасының атынан өте жақсы төрешілік етуші ант беремін. Командаларды қошеметпен қарсы алайық. Атырау облыстық спорт федерациясы Айыртау спорттық бидің орындауында еске бай жетекшісі Лилия Нұрлан Мұқановтар. Thank you.
Саралта. Орлайсын Дина Нұртисуаттағы Академиялық Қазақ ұлттық спорттар оркестрі. Дирижері Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Рахима Құлсариева. Yeah.
Құрманғазы Абай. Я вам подумаю, что я вам подумаю.